Қазақстан табиғатты аялауға және көміртегі бейтараптығына сенімді қадаммен ілгерілеуге бағытталған ел. Тәуелсіздік алған сәттен бастап Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымы климаттың өзгеруі жөніндегі негіздемелік конвенциясы, Киото хаттамасы және Париж келісімі сияқты жаһандық экологиялық бастамаларға тұрақты түрде белсенді қатысып келеді. Көміртегі бейтараптығына қол жеткізу жолында Қазақстан COP29 алаңында 2030 жылға қарай көміртегізін ішкі ресурстар есебінен 15%-ға, ал халықаралық серіктестердің қолдауымен 25%-ға дейін қысқартуға ниетті екенін растады. Белен қаласында өткен COP30 конференциясының қорытындысы бойынша Қазақстан халықаралық қаржы институттары мен Жасыл климат қоры, ғаламдық экологиялық қор және басқа да даму серіктестерімен ынтымақтастықты нығайтты. Ел тұрақты даму мен жасыл экономикаға көшу бағытын дәйекті түрде жалғастырып келеді. На это все потребует намного больше инвестиций и более четких. Бұл міндет әр салада шығарындыларды азайтуға бағытталған нақты әрі жүйелі шешімдерді қажет етеді. Ең күрделі бағыт энергетика секторы, себебі парниктік газдардың 70%-дан астамы осы салаға тиесілі. Сонымен бірге ол жаңарту мен экологиялық таза, жаңа қуат көздерін енгізуді талап етеді. Новых мощностей, которые будут очищены от выбросов. Бұл сын-қатерлерге жауаптар қазірдің өзінде халықаралық жасыл технологиялар және инвестициялық жобалар орталығында әзірленіп жатыр. Бүгінде орталық жасыл экономикаға көшу бағытындағы шешімдерді біріктіретін хабқа айналды. Мұнда технологиялар тізілімі қалыптастырылып, жаңартылатын энергия көздері мен тұрақты даму саласындағы отандық экологиялық шешімдер ілгерілетілуде. В нашем реестре в настоящее время содержится... Бүгінде біздің тізілімде 63 жоба туралы ақпарат бар. Оның ішінде жобалардың пайыздық үлесі бойынша ЖЭК саласындағы бастамалар екінші орынға ие. Сондай-ақ біздің орталық UNIDO және ғаламдық экологиялық қормен бірлесіп GCIP бағдарламасын іске асырып келеді. 2023-2024 жылдары 230-дан астам өтінім қабылданып, соның 14%-і жаңартылған энергия көздері саласындағы жобаларға тиесілі болды. ЖЭК бойынша 4 жоба финалға өтіп, жаңартылатын энергетика және энергия өндіруді болжау бағыттарында инновациялық шешімдер ұсынды. И прогнозирование выработки энергии. Көміртегі бейтараптығына қол жеткізу үшін энергетика секторын дамытумен қатар, елдің экожүйесі мен табиғи ландшафтарына ерекше назар қажет. Қазіргі уақытта ормандарды, далалық аймақтарды және су ресурстарын қалпына келтіруге бағытталған бірқатар жобалар жүзеге асырылып жатыр. Мұндай әзірлемелерге Тапкортех және Арадрон жобалары жатады. Бұл технологиялар суару мен тұқым себуді, соның ішінде қиын қолжетімді аумақтарды да тиімді жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Қазақстан мен Өзбекстан арасында Қарақалпақстан аумағында бірлескен орман отырғызу туралы жасалған меморандум аясында осы шешімдерді Арал теңізінің құрғаған табанында қолдану жоспарланып отыр. Халықаралық жасыл технологиялар орталығының құрамында ең үздік қолжетімді технологиялар жөніндегі ұлттық бюро қызмет атқарады. Бұл құрылымның мақсаты өндіріс процесін экологиялық жағынан таза, тиімді әрі қоршаған ортаға қауіпсіз ету. Осы мақсатта кәсіпорындарға заманауи экологиялық шешімдерді өндірістік циклге енгізуге мүмкіндік беретін арнайы анықтамалықтар мен әдістемелік ұсынымдар дайындалады. На сегодняшний день уже проведено... Бүгінгі күнге дейін еліміздің экономикасының түрлі салаларында 110-нан астам кешенді технологиялық аудит жүргізілді. Ең озық қолжетімді технологияларға арналған 20 анықтамалық әзірленіп бекітілді. Олар энергияны көп қажет ететін негізгі салаларды қамтиды. Биыл қалдықтарды басқару және өңдеу бойынша тағы 3 анықтамалық дайындалды. Ең үздік қолжетімді технологиялар жөніндегі ұлттық бюро өңірде баламасы жоқ бірегей құрылым. Алдағы уақытта бюроның жұмысын орталық Азия елдеріне кеңейту жоспарлануда. Бұл өңірдің өнеркәсіптік дамуына арналған ортақ нормативтік база мен бірыңғай экологиялық стандарттарды қалыптастыруға мүмкіндік береді. Халықаралық сарапшылардың қолдауымен ауқымды жұмыс басталды. Орталық Азия елдерінде бірқатар іс-шараларды өткізу жөнінде келісімдер жасалды. 2026 жылдың сәуір айында Қазақстанда Біріккен ұлттар ұйымымен серіктестікте ұйымдастырылатын экологиялық саммит өтеді. Бұл шара орталық Азия елдерін бір алаңға жинап, үйлестірілген климаттық шешімдер әзірлеуге мүмкіндік беретін маңызды платформа болмақ.
Саммитке дайындық аясында 10 өңірлік консультациялық кездесу өткізіледі. Олардың қорытындылары Астанада өтетін аймақтық экологиялық саммитте ұсынылады. Конференция аясында халықаралық экологиялық көрме өткізу жоспарланған. Ол саяси деңгейде қабылданған шешімдерді нақты бизнес тәжірибелер мен практикалық кейстерге трансформациялайтын негізгі алаңға айналады. Бүгінде Қазақстан әлемдік климаттық мақсаттарға ілесіп қана қоймай, өз жолын айқындап келеді. Еліміз көміртексіз дамуға нық қадам басып, жаңа буынның жасыл экономикасын құруда. Осы үдерісте халықаралық жасыл технологиялар және инвестициялық жобалар орталығы маңызды рөл атқарады. Ол ғылымды, бизнесті және мемлекетті біріктіріп, озық шешімдерді енгізеді және халықаралық серіктестікті дамытады. Біз бірге отырып, Қазақстанның және бүкіл өңірдің тұрақты болашағын қалыптастырамыз.